Ойынстан анасы ең күшті ойын порталы. Жаңа ұраным қандай екен? Менің көптен күткен ойыным Қазақстан шықты. Яғни айтқанда, PUBG Lite Қазақстан шықты. Ей, бауырым, тоқта. Сен мұны алдыңғы видеоларында көрсеткен болатын едің ғой. Иә, білемін. Мен бұны алдыңғы видеоларымда көрсеткен болатын, бірақ бұл PUBG Lite еді. Менің PUBG Lite жайлы айтып тұрмын. Яғни айтқанда, әлсіз компьютерлерге арналған нұсқа жайлы. Достар, өтініш, арнаға лайк басуды ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыз. Ей, видео аяқталды ма? Жоқ, мен енді бастадым ғой. PUBG Lite енді бүкіл Европа елдеріне шықты. Бұл әлсіз компьютерлерге арналған. Бұл ертең, 11 қазанда шығатын болды. Бүгін бета тесті өтіп жатыр, оған тек ютуберлер қатыса алады. Солай шешкен, себебі бета тесте енді Россия сервері шығатын болды. Достар, және PUBG Lite жайлы видео қаласаңыздар, комментке жазып қалдырыңыздар, мен шығаратын боламын. Және 2 күннің ішінде бірде екі видео қатарынан шығатын болады, себебі менің ойымда ондай видеолар басымда өрбіп жүр, себебі маған ондай салыстыру видеолар өте қатты ұнайды. Жай ой білдіріп қойғаным ғой. Достар, өтініш, арнаға лайк басуды ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыздар.